Маңғыстау облысы Түпқараған ауданы Сайын Шапағатов ауылында жекеменшік балабақша ашылды. 75 орындық кешен заман талабына сай салынған. Жергілікті кәсіпкер қолға алған жоба мемлекет қолдауымен жүзеге асты. Ауылдықтар мұнда бала басына 11 мың теңгеден төлейді, қалған шығын балапан бағдарламасы аясында өтеледі. Бес баланың анасы Айгүл Гусманова жоғары санатты мұғалім. Өз тұратын ауылда баласының көптігіне орай екі қабатты үйін бөбекжайға айналдыруды ойлайды. Мұратына жету үшін 12 миллион теңгеден несие алсын деп кәсіп ашады. Халық көп, жылдан жылға көбейіп жатыр, бала да көбейіп жатыр. Сондықтан балабақша ашу міндет болды, өзіме көрдім. Жұмыс өте қызық, бәрімізге ұнап жатыр. Бөбекжай тәрбиешілері аудандық жұмыспен қамту орталығынан жолдама алған жастардан тұрады. Бұрын қалаға қатынап қызмет атқарған мамандар тұрғылықты жерде тұрақты жұмыс көзінің ашылғанына қуанышты. Білімді саналы бала тәрбиелеуге үлесімді қосамын. Өзім де осы салада әскер қызметін атқарамын. Және де болашақта алдағы уақытымызда білімді, білікті маман болуға ниеттенемін. Балабақшада сурет салу, музыка және дене шынықтыру сыныптары бар. Үш жылда білім беру үрдісі қалыпты жолға қойылған. Мамандар келешек бөбекжай жанынан балабақша егуді жоспарлауда. Жасыл желек күтіміне сәбилер де үлес қоспақ. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы, Хабар 24.